Баяғы жартас, сол жартас. Кей қалталы кәсіпкерлерге өңірдегі эпидемиологиялық ахуалдың өршігі тұрғаны әсер етпейтін сыңайлы. Қатаң карантиндік талап қоғамдық орындарда медициналық бетпердемен жүру міндеттелсе де ескерусіз. Бұл мониторингтік топтың кезекті рейтінің нәтижесінде анықталды. Мониторингтік топ карантин уақытында белгіленген уақыт шеңберінде жұмыс істеп жатқан азық-түлік дүкендерін тексерді. Алғаш болып бастыққан мына нысанда санитарлық талаптар мүлдем сақталмапты. Жұмысшылары бетпердесіз, арнайы қолғапсыз мекеменің ішін еркін кезіп жүр. Түсірілім тобын көре сала жауап беруден бас тартып, қызметкерге арналған бөлмеде жасырынды. Келесі нысан Көгарна шағын ауданындағы көп салалы дүкен. Мұнда да дәл сонда жағдай. Сатушылар бетпердесіз, қолғапсыз тұтынушыларға қызмет көрсетуде. Тек түсірілім тобын көре сала, сасқалақтап алдарындағы маскаларына жармасты. Дүкен әкімшісі шақырылды, хаттама толтырылды. Бізде өзі қойдық қасы шаққарай, біз алында басында бірінші не болды ғой, жаңағы нарушение болғанда уже маска бізде кешеді, уже каждыйымызда болатын болды. Жаңада келіп көріп отыр, уже оның алдында бітіп қасында бітіп қалған болып тұр ғой, мынау печать кісі. Жалпы негізі данный бізде өзіміз запасымен тұр печать кабинетте. И біз екі кассаға уже беріп отырмыз, чтобы 10 минут сайын ұстап тұруға. Анықталған бұзушылықтар бойынша алға қарайғы жинақталған іс құжаттар прокуратура органдарына жолданатын болады. Ары қарай бұл әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-ші бабы 1-ші тармағына сай шарасы алынатын болады. Бұл бапта қарастырылған шара жеке кәсіпкерлік субъектісіне. Мониторингтік топ өкілдерінің айтуынша, бұл рейдтердің мақсаты коронавирус инфекциясының таралуына мейлінше тосқауыл болу. Яғни мына деңдеген дерт мезетінде кәсіпкерлер мен қала тұрғындарына карантиндік талаптарды сақтауға міндеттеу. Айта кетейік, 5 шілдеден бастап қаулы қайта жаңартылды. Содан бері шаһарда 19 заң бұзушылық тіркеліпті. Зейнер Ғали, Назерке Асхатқызы, Талғат Қуанышев, Атырау телеарнасы.